Келесі сюжетіміздің кейіпкерлері де қауіпті жерлерде қалтқысыз қызмет етіп жүргендер. Еңбегі ерлерден кем емес. Көзден таса болса да пайдасы мол іс тындырып жүрген аналар жайлы. Раушан Сайлауқызы баяндайды. Мамзур апа жастайынан тігіндемес темірді таңдаған. Әкесі ұстаз болуын қаласа, өзі ұсталыққа талпынды. Жаңылмапты, 45 жылдан бері құрышты ұршықша ереді. Құрылысқа қажетті арматура осы шебердің қолынан өтеді. Қазір зейнетте, бірақ еңбеккер, елу адамға басшы. Кеңес одағы ыдыраған кезде жұмыссыз қалу қиын болған шығар, әйтпесе осы салада жүріп қиындық көрдім деп айта алмаймын. Жыл сайын технология жаңарып келеді. Бұрын мына темірден қолмен бәрін жасайтынбыз. Қазір автоматтандырылған. Өз білгенімді жастарға үйретіп тәжірибеммен бөліскім келеді. Ал Айжан аз уақытта шегеден бастап дайын үйге дейінгі құрылыс материалдарын жатқа меңгеріп алды. Өйткені күн сайын зауытқа қажетті затты сұрыптап, сапасы мен санын тексеру оның міндетіне кіреді. Көмекші ретінде аппаратуралар бар. Және сол аппараттарды әйел затты меңгеріп, сол арқылы жұмыс жасайды. Енді ауыр кездерде кездеседі, бірақ меңгеріп жұмыс жасаса өте жақсы жұмыс. Бибігүл Жәменова көлік атаулының құлағында ойнайды. К700 ауыр техникасында оңай жүргізген. 22 жасынан тас жолда. Қазір автобус тізгінінде, бірақ қалауы қала жолынан дала жолына ауып жүр. Қасын тұрып жүргізіп, содан бастадым. Так что маған осы не автобус деген үлкен машиналар маған қиын емес. Енді келешекте өзім арманым фураға мінуге, фурамен жүргізу. Ауыр кәсіпті арқалаған арулар әріптестерінің алды қызметінде абыройлы. Десе де ана деген асыл міндетін алғашқы орынға қояды. Үш кейіпкеріміз де ерге бергісіз істе үздік. Түздің тірлігімен қатар отбасының береке бірлігін сақтап отыр. Мінекей қазақ әйелінің образы осындай. Жандары нәзік болғанымен бағындырмайтын асуы, алмайтын қамалы жоқ. Раушан Сайлауқызы, Дархан Әлібек, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.